Армысыздар, эфирде астарлы ақиқат және мен Дина Төлепберген. Біз бағдарламада тек қана боямасыз болмысты баяндаймыз. Мұхит айтқанды ет бәл отыр. Документіне жасап бер дейсім, жасап бермеймін деп отыр. Мына метр кісі бар, тегін бер дейсім, бермеймін деп айтты. Мухайо Жумағалиева тегін бермей табанын жалтыратқан жарына өкпелі. Айтуынша, әкелігін мойындамаған Мұхит 8 айға толған сәбиін бір көруге келмепті. Мамам бұрын үрісті. Неге бұрсы? Тамағын әпкеп бер дейді, мамам сөйт әпкелмеймін дейді, ақша жоқ дейді, өздеріміз әлім күн көріп отырмыз дейді. И, менің қызым емес, басқаның қызы деп есікті бір теуіп шығып кетті. Күйеуімнің күдігін күшейткен туыстары дейді ол, қызым дегенің бөтеннің баласы деп. Басын қатырғандар ақыры отбасымды ойрандап тынды дейді. Қайын әпкем біледі дейді. Мен әпкесіне қатын болған жоқымға өзіне қатын болдым. ЗАГСқа отырлар дейдім. Жоқ отырмаймын дейді қайын әпкем ұлышады дейді, отырмайды. Күйеу баласынан көңілі қалған Мұхайоның анасы ақыры қызы мен немересін алып кетуге мәжбүр болған. 4,5 айлық кезінде давай алып таста дейді бала. Мен айттым первенец. Первенец, мен ондай түгі Алладан қорқаман дейді. Алладан қорқаман дейді. Кімнің астына суырып алдым. Сенің қызың болмаса жарайды, больше не подходи. Потом как раз мен жұмысқа кетемін, өзі қалады ғой. Келеді, енді ұятта болса да айтайын мен. Бұның спиралы несі жоқ. Спирал қойдырмағанша жоламай өге деді. 5 жыл күткен перзентінен бір сәтте теріс айналған әке қайда? Оның күдігі орынды ма? ДНК сараптамасының нәтижесі қандай болмақ? Бүгін білеміз. Тастанды бала, тастанды ана, тығырықтан шығу мүмкін бе? Ендіше студиямызға Мұхайо Жұмағалиева мен оның анасын шақырайық. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе, Мұхайо? Ямин. Қош келіпсің. Ана, анам. Қош келіпсіз, түрлетіңіздер. Рахмет. Мына күйеуімден болған Оржабалева Мұхит деген, тегіңі бер десем, бермей отыр. Мамам бірден өлісіп кетіп қалды, дұрыс емес пе, енесі бірден өліскен күйеу. Яғни осы уақытқа дейін талай бір үміт болды, талай әрекет жасалды. Бірнеше елдінен айттым. Тегін берсін қосыламын дейді. Ашылмаған есіктер қамады ғой мен. Әкесі ЗАГСханадағылар әкесін сұрады. Яғни сіздің қызыңызға әкесі өзінің тегін бермей жатыр. Иә, иә. Бәрін басынан бастайық. Мұхайо, сен жасың қаншада? 93. Күйеуім 83. Сен қаша тұрмысқа шықтың? 2016-да шықтым тұрмысқа. Сен өзбек елінен біздің Қазақстанға қоныс аудардың, дұрыс па? Иә, иә, иә. Ал Мұхит деген еркек ол біздің Қазақстан азаматы. Иә, келгенден көшіп келген. Қанша жыл бірге тұрдыңыздар? Көп болды. Үш ай. Үш айдан кейін олар. Ең үлкен қайын ағам көп жіберді, бала туа алмайсың деп көп жіберді. Алпыс деген қайын ағам жаман. Орды бұны? Орды мені. И Гүлнар деген күндесім. Бір басқа бір қайын әкеп берді. Үстіме қатын. Ең үлкен ағасы Алпыс деген ағасы үстіме қатын әкеп берді. Түсінбедім, тоқтай тұр. Сен келін болып түстің, дұрыс па? Үш ай тұрды, үш айдан. Күйеуің бар. Иә, иә. Сені келін деп қабылдады. Қабылдады. Ақ орамалды жапты. Иә, иә. Сен ана жақта жұмыс істеп жүрсің. Тамағын жасап, үйін жинап тағыстағы. Сөйтіп отырсаң, тағы бір әйел келеді үйге. Иә, иә. Мен әйелімін дейді. Иә, иә. Үстіме қатын әкеп берді ағасы. Сонда шыдады бәрін. Бәлін шыдадым. Шыдадың оған? Шыдадым, бәлін шыдадым. Үстіме қатын алса да шыдадым. Не үшін мен алып келді, мен түсінбедім. Білмеймін, кім келді. Ал әйел қандай дәді? Ұятын білмеймін де. Қандай бетімен түсінбедік, оны түсінбедік біз. Еші мынаны көйтеген кезде бір қатын білесі сөйлеседі. Мынаны көйтелдім бі? Сіздер ресми мынау ЗАГСке барып некелестіңіздер ме? Жоқ, ЗАГСке отырмаймын дейді. Отырмаймын дейді. Қайын әпке кінәлі. Қайын әпкесі решать етеді, ихни. Баян сөйзіл кетеді. Қазір енді азаматтық неке болып тұр ғой бұл жерде. Ал енді заңды неке болса, бізде ол екі некелік танылмайды. Бірақ неке ғой бізде. Қазіргі таңда туу туралы куәлігі бар ма қыздың? Куәлігі бар. Мынау бар. Тегі келік болып тұр маңа. Қараңыздар, мұнда бізде шешесі деген тармақта жазылып тұр. Аты жөні, иә, Мұхайо Жұмағалиева деп. Әкесі деген тармақта ешкімнің аты жөні жазылмаған.
Ал кызга Муниса Жумагалиева деген я тек берилген Жумагалиева, ягъни ол сиздин тегиңиз. Ия, менин тегим. Калай ол күәлик бар, бала бар, үйин жок. Бу жерде мемлекеттик органдардын мамандарынын қателигинен болу керек. Егерде олар отказ беретин болса, сонун расмий түрдө сотко арызданы керек. Өткөн ол бу жерде қателик бар. Иинди берилу керек. Маган сол кезде сонга барганда сон айтты. Потому что мать Узбекистанская, мы не можем дать. Если у вас есть на базу, внедрить не можем. База кирпичная. Тулган азамат Казахстан, везде занда. Он ведь батуми. Казахстан тулган азамат. Азаматка болган азаматка, я на тул турал кур. Казахстан есть много азамат кое нде. Азаматчаша азаматча. А болган бирден автомат түрдө секистенин номеру коюлат. Енді олар мүмкін жасалмады. Біз бұл мәселеге араша түсеміз міндетті түрде, өйткені бәлкім жүйеде немесе адами фактор болуы мүмкін. Бірақ қазіргі таңда сіздің басты мәселеңіз Мунисаға әкесі өз тегін берсін, мойындасын. Иә, мойындасын, тегін берсін. Ал ол мойындап жатқан жоқ. Иә, мойындамайды. Арада қазір қаншада Муниса? 8 айлық. 8 ай. 8 айдың келген жоқ. Әл принц қамадық. Принцті алмадық. Тұқтайды, вообще қалатар алмадық. Тегіні білмеді, отыр. Қош, сонымен сіз шағымданғаннан кейін біз әрине бірден әкесін іздеуге тырыстық. Енді шай экранға назар аударайық және оның жауабын білейік. Мен шындықтан звондадым, тегіні берсе пазар істе деген. Мұхиттың Алматы маңында үйі бар деген соң түсірілім тобымен іздеуге шықтық. Бұрынғы әйеліне мекен жайын айтпай, біраз әуреге салған болжанды әке ақыры кездесуге келісіп өзі қарсы алды. Өзіңіз дайынсыз ба келуге негізі? Келсесіз ба бізге жауап беруге? Білмеймін, мен қазір ақым келсін негізі. Ақым не дейді? Мен жауап беруге келсесіз ба негізі, иә? Алло, ақым. Мына мамасы бар, қатын бәрі кепті. Не қай кепті? Жаңа да өлген. Не қай келші өзіңіз? Онда сіз күтейік біз. Әпкесі отыр десе опақ, тұр десе сопақ жігіттің туыстарына тәуелді екеніне көзіміз жетті. Артынша үйіне барып жақындарын күттік. Тәп-тәуір жаңа қонысқа енді көшкенін айтқан Мұхиттың қабырғадағы марапатына көзіміз түсті. Жұпты жарастырамыз деген ниетімізді ағайындары жан жалға ұластырды. Дура! Не болжат, бұл кісі кім? Қайны сіңлісі! Не, қайны сіңлісі болам. Сыңтың ұлға апай, біз ұрсуға келген жоқпыз. Жоқ, ұрсуға мен дұрыс емес, да? Маған шығарды. Ұрсуға келген жоқпыз. Мана, байынсыға әкетті. Бармайды, мына нәресті қорқты. Қаратам деді. Мына кісі алып кетті. Енді келді. Бұл жерде семья бола алмайды. Туғанша мына кісі қарады. Все, бала біткеннен бастап олар жіберген жоқ. Кім кінәлі? Бұл жерде кім кінәлі? Баян кінәлі, жақсыға тіргізбеген баян қатын. Баян сен шешесі бар. Елде отырғызбадым. Давайте біз айғанасымен сөйлесейік. Отырғызбаймын. Кісі ауырып тұрған сәт. Отырғызбаймын. Отырғызбаймын. Баян кінәлі сіңізім болады. Наурыз күйге шыққаннан кейін айтпай ма, кет бар демей ма? Мен жасай ма, жасамай ма, өз проблемам. Күйеуге өзің сүйіп қосылдың, бітті, өз проблемаңды айтпай ма? Мына кісі кінәлі мамасы. Әне қазір айтсаң қарашы, сөз бақтырмайды. Әйелдердің барлығы да шу шығарып, дау болып жатыр, мынау еркек үндемей тұр. Ол қалай түсінуге болады? Бұл жерде жігіттердің өмірлік тәжірибелерінде определенный бір жіберген қателіктер көп. Сол кінәлі сезімнің арқасында ол еркектер еркек бола алмай жүр. Кезінде әпкелері, мамалары бірдеңкеден шығарып алған, сол қораға кірген, сол жерден шығарғаннан кейін ода кінәлі сезім. Яғни ол өзіндік шешім шығара алмайтын. Өзі шешім шығара алмайды. Бірақ оған оның ішіндегі кінәлі сезімі басып тастаған ғой әбден. Өзгерту мүмкін бе жалпы адамды? Жалпы болады, жұмыс істесе болады. Мұхайо, сіз мынау мектепте оқыдыңыз ба? Оқыдым. 8 класс оқыдым. Одан кейін оқуға барған жоқсыз. Одан кейін барған жоқпын. Мынау Мұхит деген мырзаны кездестірген кезде өз еркіңізбен тұрмыс. Өз еркім білен тұрмысқа шықтым. Махаббат сезім білен шықтым. Өзі сізге сөз салды. Иә, өзі сөз салды. Сондай болды.
Өздері білгені тойым мен некеме жақсы ма жасамайды. Жақсы әдемі жарасымды жұп болып тұрған сияқты болып сезінді ғой сізге. Иә, сезінді. Білгені қайнеткен өйде береді, үй бітсін дейді тойым. Мамам, тойыңды жасап беремін дейді. Не тойым болмады, не некем болмады, не жақсы болмады. Той болмады, еш нәрсе ақ көйлекті кимедіңіз. Жоқ, қайнеткен беліні кінәлі қайнеткен. Мұхайо, қайнапкеңіз адекватны емес, оны көріп тұрсыз. И оны бірінші рет таныған кезде де оны сездіңіз ғой. Бірақ оған сіз сеніп бардыңыз. То время нормально было. Басында нормальныйды танышқан. Не қылды ол? Басында бірдеңке құлады ма, не болып қалды? Неге ондай болып қалды? Білмеймін. Не болып қалғанын қайнапкенін өздері. Енеңіз, қайнатаңыз бар ма еді? Енем қайтыс болды, қайнатам да қайтыс болды. Қайнатасым да келгенде өзі жоқ. Енді әрине көпшілік әйелдер солай айтады. Тұрмысқа шыққан кезде сондай жақсы еркек болатын. Одан кейін ұрды соқты. Ал қол көтеру. Ондай болады оның. Болық нейді, бірақ шыдадым бәлі. Қайнағасынан таяқ жедім. Кеу баладан емес. Енді қалай алдағы өмірді елестетесің? Нөлім деген қайнағанда болды. Бірге болғыларыңыз келеді ме? Бірақ қосылғым келеді, бірақ бөлек тұрса пазарлықты қайнап кедейін. Бірақ не қаласың сен сонда еркекті айтылмаған? Үлжетті квантилерді тұрса пазарлықты, үлжетті квантилерді тұрса пазарлықты тегіні берсе. Тегін берсе, бірге тұрсақ, бөлек тұрсақ, сол сенің арманың, иә? Сен оны кешіруге дайынсың. Саған әйел әкеліп атса да үстіңнен. Жақсы көремін, бірақ сүйіп қосылдым өзім. Мұхайо. Қандай жүрек сенде, жаным ау. Ойла, сені түсінбейді мені. Қой, қой. Одан кейін жіберем дедің, ал жібердің ба сен? Енді көріп тұр мен қызды. Үйге тұрса жақсы, тұрмай қалса тағы да деп тұрмын, тағы ойланып тұрмын. Мына ініңізге қай уақытқа дейін нянька боласыз сіз? Мына ешекті еркек қой былай айтқанда. Әй дұрыс. Қайынсада жатқанда бір грамм ізімнен тамақ та апармады сорпада, міне қызына да тамақ апармады. Неге ертегі айтып отырсыңдар мына жерде отырып алып? Эфирде астарлы ақиқат, баладан безді. Студиямызға алматылық Мұхайо Жұмағалиева келіп отыр. Айтуынша, отандасқан күйеуі 8 айдан бері сенделтіп, соңында сәбиіне өстегін бермей қойған. Жоғалған әкені біз іздеп таптық. Барғанымызда қайын жұрты қайрылмай, құдаларына қоққан лоққы көрсетті. Мұхайо өз сөзінде айтып жатыр, біздің отбасымызға араша түскен, біздің отбасымызды бұзған. Ол сол Мұхит Мырзаның әпкесі деп, бүгін өз ақиқатымды айтам деп олды студиямызға келіпті, енді ше қарсы алайық. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз ба, Баян ханым. Айтыңызшы, сіз Мұхит Мырзаның әпкесі. Туған, араларыңыз неше жас? Мен жаңа үйдің үлкенімін, інім үйдің кенжесі. Жаңағы видеода ініңіз сіз жайлы айтты ма, сізбен сөйлесті ма, әпкеден сұрайын? Мен шешемін бәрін. Енді көпшіліктің ортақ пікірі және де Мұхайоның да айтып жатқаны, менің күйеуім әпкесінің айтқанынан шықпайды дейді. Мен өзім қарайласып, салды. Келісесіз бе? Иә, келісем. Олар өздері жер алды, үй салды. Мен соларға көмегімді беріп, өзім көмектесіп тұрамын. Қаржылай көмек? Иә, мен өзім туған інім. Моральдық көмек қаржылай? Үйде келін жоқ. Бірақ сіздің мақсатыңыз отбасын араздастыру емес? Жоқ. Үйде келін жоқ болғаннан кейін мен өзім соларға көмегімді беріп тұрамын. А сіздің отбасыңыз қайда? Мен отбасым Жаңатауда тұрады. Күйеуіңіз, бала-шағаңыз бар, иә? Күйеуім бар, балам бар, немереміз бар. Неліктен өзіңіздің отбасыңызбен айналыспай, ініңіздің отбасыңызға араласпай? Мен жаңаға... Әжептеу бір төбе ғой? Жоқ, ол неған себебім, араласқан себебім, інім пенсия алады. Сол үшін кішкене... Не үшін пенсия алады? Көрініп тұр ғой, несі отклонениесі бар екен балам. Бұрын деген ауылда тұрған кезде, несі жоқ деп, денсаулығы жоқ деп әйтеуір шығарған екен. Ол кезде біз енді іштен білмейміз де кішкентаймыз. Қандай ауытқушылық? Жоқ, қазір қандай ауруы бар енді? Ешқандай ауруы жоқ, жұмыс істейді. Баян ханым, өзіңіз айтып жатырсыз ғой, мынау мен отбасыға қамқор болғым келді деп, отбасын тату болғанын қаладым деп, мынау Мұхайоны ақ келініміз деп қабыл алған шығарсыздар кезінде, кім білсін? Кезінде қабылдады. Бірақ Мұхайоның айтуы бойынша, мен бармын, әйелімін, бірақ тағы да бір әйелдер келді дейді. Гүлнәл деген қатты. Сіз үшін ол жабайылық емес, мен сіз әйелсіз ғой? Жоқ, оны деген жеңгемен ағамдар өздері мына үйге қарайды деп алып келген, ол жағын мен білмеймін. Ал Мұхайо бар ғой. Тәйтек, қайын әпкем сіздің мақылесі бермесін.
Bular деген кийинин өздөр деген таңыскан сүрүнген иним айтты. Мен аламын бирге турам деди. Булар турду. Кош жарайды. Басты тақырыпқа ойысатын болсақ, өткені мен үшін қазір басты мәселе мынау қыздың тағдыры. Кім кішкентай бейкүнә. Қазіргі таңда әкесі оны мойындамай жатыр екен. Және бүкіл отбасы да. Соның ішінде сіз де барсыз. Я мен бармын. Яғни сіздің ойыңызша, мынау кішкентай шақалақ тың әкесі сіздің ініңіз емес. Солай ма? Жоқ, бұлар ініңіз болмағанда. Онда неге, неге бұл қызға әкесі өзінің тегін бермеген? Әкесінің тегін бермегенде бұл кісілер жаңағыда Қарақалпақстаннан көшіп келгенде бұл кісілердің документі жоқ. Бала көтерген кезде біз деген жаңа дәуірге апардым мен больницаға. Міне мынау менің келінім 3 ай болды, 2 ай болды. Алыңыздар деген жоқ деді. Ана документтер Өзбекстан. Жоқ, қабылдай алмаймыз, біз ертеңін жауап бере алмаймыз деді. Жоқ, сөйлеме қалайыңыз, мына босанғаннан кейін міндетті түрде әкесі кім деп сұрайды, дұрыс па? Иә, иә. Әкесі кім деп сұрайды? Әкесі тегіні берсе болады ғой. Сүрінген бар. Нап нормальный әкелер мен айтайын. Анадан өзінің бөпесін алып шығарады. Міне. Дина ханым, мынандай да тоқташ сен. Роддомда әйел адам босанады, иә? Бір-екі күннен кейін жаңағы баласы тәуір болып, жақсы болғаннан кейін свидетельство о рождении туу туралы куәлігін берген кезде сенен сұрады ғой, әкесінің аты жөнін неге айтпадың, сол кезде жазып береді ғой. Ол сұрамады олар. Кешіре ала етті. Қыздың жанында мен өзім жаттым. Сонда мына сұрамады. Олар обязательно сұрайды, неге олар? Сұрамады ондайды. Олар міндетті түрде сұрайды, әкесі. Білмедім, сұрамады. Айтасың, оның қандай сен ЗАГСыңа да ештеңке де қарамай, сен айтқан бойынша сол әкесі отырып береді. Жазып береді. Неге ертегі айтып отырсыңдар мына жерде отырып алып? Сонда қысқасы, сіздердің айтуларыңыз бойынша сұраған жоқ, біз айтқан жоқпыз. Бірақ сен мынау туу туралы куәлікті алған кезде неге әкесі деген тармақта ешкімнің есімі жазылмаған деген бір сұрақ туындау керек қой. Соны айтамын, енді отырып алып. 8 айдан кейін. Демек ол бермеді емес. Мұхайо, сен өзің айтпағансың, сен солай ма? Сен өзің айтпағансың ғой. О, история, когда мынау скорый шақырып неткенде мен историяға жаздым бірақ. Негіз әкесі. Сонымен қымбатты көрермендер, әсіресе арулар, жаңадан босанып жатқан естеріңізде болсын, перзентханада болсын, қай жерде болмасын, сіздерге сұрақ қояды. Әкесі кім? Сол кезде сіздер айтуларыңыз керек есімді. Сол есім міндетті түрде туу туралы куәлік. Екінші раундтан сонымен Мұхит мырза қазіргі таңда осы қызға күмән тағып отыр. Дұрыс па? Егер оның ниеті бар болатын болса, туу туралы куәлігін алып, мен осы қыздың әкесімін деп құжатын реттеуге шамасы жетер еді. Дұрыс па? Иә, иә. Бірақ ол оған оны жасаған жоқ, арада 8 ай. Тамағында әкемеді, тамағына әкелмеді, ястан әкелмеді. Мына әйел құрып осы сұрақты, больницада жатқанда 1 грамм үзімнен тамақ да апармады, сорпада. Мына қызына тамақ аппалмайды. Бірақ больницада сорап отыр ғой. Әпке, сізге бір зат айтайыншы. Қараңызда енді үйленді деп жатсыз. Үстінен әйел алып келді. Енді ондай наданнан жақсылық көрген жоқсыз. Неге ол үйде жүресіз, сіз алып кетпейсіз ба? Алып кеткен уақытында айттым мынау. Қараңыз, жақсылық көрмеген адамнан, қарамаған адамның үйінде не үшін тұрасыз? Атың айтын. Мынау деме. Білдің ба? Айтпаймыз енді, кешіресіз. Неге алып кетпейсіз қызыңызды? Тегін не істейсіз? Оның тегін не істейсіз? Ол үйде не үшін тұрасыз? Керек қылмаған адамның жанында сіз қалай жатасыз, и ол үйде қалай тұрасыз? Алып кетіңізде ондай надан миллион, ондай миллион алимент төлемейді, ажырасып оң қатын алып жатқандар миллион ондай еркек. Оны тоқтата алмаймыз енді, болды, ол бітті. Ешкім күресе алмайды, солай кетті. Ал енді ондай наданның жанында жатқызбау керек, луч алып кетіңіз. Сонды етіп отырпаң ғой, енді туылғаннан кейін өзім орап чырмап алып кетемін, документтерді ЗАГСқа тұрғызамын деді. Қайын әпкесі айтты, ЗАГСқа тұрғызамын. Ойбай, үйге жібердіңіз ба? И па больницадан шыққан кезде үйде жіберіп пе едіңіз? Сен кел дедім. Мен деген бір тортыңдағы бүлінді алып барған кезде больницадан шығарып пе едің? Ойбай, мен жіберем дедің, ал жібердің ба сен? Енді көріп тұрмын мен қызды. Сен сол уақытында інің келіп есікті бір тепті ғой, маңдайыма қарады. Қыздарың барды қой, неше барды қой алдыңа жығылып. Не істейсіз деп барды қой. Үріс негіңіз бар еді? Маған документ дейді, документ керек дейді. Мен айттым, мен сол документті жасап беремін. Сонымен бұл дауды реттей алатын тегін бере ме жоқ па басты сұрақ әкеге қойылады. Ол қазір документмен жасап бере ма, Қарақалпақстанға бара ма? Үріс несі бар еді? Мұхит, Мұхит мырзаның ойын тыңдайықшы. Өз қызым деп көре ме, әлде неліктен күмән тағып? Сен сіз ба точно қызыңыз екен? Білмеймін енді, ол сен түсіп айта алмаймын. Кішкене күдік бар дейсіз ғой. Күдік барым негізі. Сіздің айтқаныңыз жаңағы
менің қызым болмауда мүмкін деп күдік таққан сіз негіз? Тіпті мен не себеп болған? Қайта айтып кетіп қала бергенім. Тағы да үйге тұрса жақсы, тұрмай қалса тағы да деп тұрмын, тағы ойланып тұрмын. Бұл кісі кетіп қала бере ма? Иә, қылмамасы шақырмасы айтқан шықпайды. Сіз әкеңіздің айтқанынан шыға алмайсыз сонымен. Ол әкем айтты, мен сіздің не ама дейді. Мен талай мен де басқа адамдар ұрындым негізі, уже басыма тиді мен. Бір айдай тұрдым ғой, мен қолда болдым. Бір ақ ай тұрдыңыз сонда? Иә, бір ақ ай тұрдым. Ол кішкентай кезінде алғансыз ба, 16 жасында? Иә, қыз кезінде. Қыз кезінде алдыңыз. Одан кейін байға тиді ма бұл? Одан бері мен бұны білмей қалып, басқа біреу бір адам болған ол бақыт болды деп сол маған жақсы деп пакет етіп жүрді. Ана жақсы адам деп алдым. Жақсы адам деп ше маған кезінде. Айтып жүрді ма? Иә, айтып жүрді. Ол кісі сөйлесетін бе едіңіз айырылысып кеткеннен кейін де? Иә, жоқ, сөйлеспейтін негізі. Бардық мен ақ көмекеміз. Ана тортын, анаунасын ақшалай не көмектес тапқан. Пұл туып босанғанда да бардық мен қасыма. Иә, балам келдігі роддомда. Ана ініңізге қай уақытқа дейін нянька боласыз сіз? Мынау ешекті еркек қой былай айтқанда. Ай, дұрыс. Қай уақытқа дейін нянька боласыз? Қараңыздар, неге сіз айтпайсыз? Маған араластырма. Болды, өз отбасыңды өзің шеш. Сен ешекті еркексің. Былай айтқанда, тепсең темір үзетін. Маған ондай айтпа деп сіз айтпайсыз ба? Сіз қашанға дейін нянька боласыз? Көмектеспесем болмайды. Біраз жылдан бері байқап отырмын, сіз осы жылдан бері осы. Жоқ, дұрыс, көмектесің, сізге көмектесің. Бірақ сіз нянька болып кеткенсіз ғой, әпкем айту керек, әпкем қасы шешеді, әпкем бірінші айтып алсын. Ініңіз үшін мәселенің бәрін сіз шешетін сияқтысыз ғой мынаны. Иә, мен деген жаңағы, мен жаңа бұлардың бәрін дұрыс жолға салып не қыламын. Дұрыс, сізге претензиям жоқ. Бірақ неге десеңіз, бір балада тоже алдап кетті да жаңағы, не әпергенді, кредит алып берген. Оны міне ішпей жемей төледік. Ақылы дұрыс емес па, шизофрения бар ма, не қуып кететіні бар ма, ішетіні бар ма, не мәселе болып тұр? Жоқ, ондай ішпейді, шекпейді, ондай ештеңе жоқ. Неге оны жібере алмайсыз? Ол әжептәуір үлкен кісі ғой. Жауапкершілік алу керек. Заманға қарай қазір жағдайлар болып отыр ғой, неше түрлі. Қандай заман? Алда қаншада? Қаншада қазір жас? Содайға ініп қала ма деп қорқамын. Ініңіздің жасы қаншада? 40. 40-та. Менің жасым 40-та. 5 бала шағам. Болды. Иә. Менің қазір қасымда біреу жүріп Нұрлан Нұрлан десе, мен не істеймін? Мен мойымдағы бүкіл жүкті соған іліп қоямын да жүремін да, қуып кішкентай бала сияқты өспей. Сондықтан өсу керек, өну керек. Ол үшін оған мүмкіндік беру керек. Жоқ, мен өз еркімен өтпеген жоқ, басым байланып қалды да содан. Қалай алданып қалдыңыз сіз, дарда еркек? Метр аяқ астынан алданып қалдым мен. Естіп бересіз ғой балаға, сындайсыз. Иә, иә, иә. Сізде айттыңыз жаңа. Ойбай, анау не? Анау не? Оу, қайнап кетіп тұр. Сіз салақ болғаннан кейін араласам сен. Салақ. Араласпа басында. Ей, екеуің екі қатын отырып алып ана баланы өлтіресіңдер ғой. Ертең өлсе кім кінәлі? Туыстық ықтималдылығы биологиялық. Астарлы ақиқат жалғасады. Тауып алған даладан Мұхит Олжабаев экс-әйеліне күдік тағып, одан туған перзентке тегін бермей жүр. Оның бұл шешімін туыстары да қос қолдап қолдауда. Сонда Нұхайонның жалғыз үміті ДНК сараптамасында. 16 жасында тұрмысқа шыққан арудың айтуынша, төркіні оның дәрменсіздігін пайдаланып, бейшара еткен. 8 ай бойы сенделумен жүрген ана мен баланың бүгін ақиқаты ақтарылады. Студиямызға сонымен күдікті әке 8 ай бойы өзінің қызын мойындамай жүрген, бірақ өзінің қызы болмауы да мүмкін. Біз бүгін ДНК сараптамасын жасайтын боламыз. Ендіше Мұхит Мырзаның ақиқатын тыңдайықшы. Мұхит Мырза, сәлеметсіз бе? Абайлаңызшы. Келгіңіз келмей келдіңіз ғой бүгін, иә? Не қызық болып тұр? Финал? Сіздің қызыңыз ба, қызыңыз емес пе? Сол сұрақтың жауабын білу басты мақсатыңыз. Солай ма? Иә. Сіздің қызыңыз болып шықса? Әлде сіз 100% сенімдісіз бе? Сіздің қызыңыз емес, сізді алдап отыр ма Мұхайо? Әпкесіңіз ол жасады. Білмеймін енді. Неге білмейсіз? Қандай күдік бар? Неге? Сіз өзіңіздің әйеліңіз туған қыз менікі емес деп қалдыңыз, айтыңызшы осы себепті бір. Жоқ, ол аяқ астынан сөзіме түсіп кетті да ауыздан. Аяқ астынан? Иә, байқамай соны айтып қойдым.
Содан бул ренжип кетип калды. Мен кимес деп соң байқамай айтып койдум мен оған. Энди байқамай айтып қоятындай не жағдай? Көзіңізге шөп салды ма? Кетип қалды ма? Не болды? Сіз болмасаңыз оның әкесі кім онда? Бар ма? Көріп тұрсыз алдыңыз ба? Әлде көрдіңіз бе басқа жігіттермен сөйлесіп жатқан? Көріп тұрсам не қалып жоқпын мен. Енді екеуміз не аламай қатып кірісіп, шықсамай қалдық. Son maması özü Hadi erkeğiniz aittin mi? Sola ait deyip. Çok mu? Hakkım itip ne kan çok. Oksu. Muhit Mirza, sizin kazır yaşınız kanşıda? Ben 40'a kaldım. 40'a gelip kaldınız. Bu sizin birinci ayılınız be? Neşe merti üylengen siz? Çok, bu birinci mes. Ondan kengi birinci boğan ne gizem? Ola kezinde. Yok, Ceray'da. Kanşa merti üylendiniz? Ben İki uğana aldım o kadar şey. İki uğana? Evet. Asın tırsız mı? Çok ha. Baskalar men salsırgan da deyisi mi? Çok men kazıram. Eray, ikincisi Muhayo. Negizi Muhayo men bakıtı bolam deyip oylağan şarısı tübünde? Onu bilmem men. Ayel retinde unadı mı? Bula endi unadı. Kılığı, minezi. Evet. Üyde pısık şıkar bilmemin edi. Endi üyde tırsızdı istedi. Енді мына айтыңызшы, сіз өз еркіңізбен үйлендіңіз бе? Біреу сізді мәжбүрледі ме? Жоқ, мен өз еркіммен үйленген жоқпын. Кезінде марқұм Күмбеков деген кісі болған, ол кісі қайтыс болды. Сол жақсы деп мен не қылдым? Мен байқамай қалдым бұны. Байқамай қаласыз. Сіз үйленді, байқамай үйленіп қалдыңыз ба? Жоқ, басым байланып қалды содан. Ол қалай тоқтай тұрмыз? Осы маған түсіндіріп беріңізші. Махаббат болған ғой. Қалай ол байқамай үйленуге болады? Bilmiyorum ya, diyor, artında diyor, çıkır oturup da. Bu külü işini sıra bakan yok mu? Siz siyahtı basığa erkekler ırınıp kalmasın deyip sıra bakan. Rasında. Kim sizde aldap, arbap, gipnoz jasa atma indi? Kalay aldanıp kaldınız, siz darda erkek. Bilmiyorum, ayağı asan aldan kaldım ben. Üge varsanız üyde jürek. Garaydı. Sosun endi üylengenden kin ökündiniz be sonda, kalay boldu. Makarayız, kasınız. Üzü süyüp koşırdı go. Байқама екі қалат қойдыңыз ба? Комедия болып бара жатыр. Жоқ. Жоқ, үй сүйіп қосылды. Жарайды, ол білмеймін, күлеміз ба, жылаймыз ба. Мұхаев бағана бағдарлама барысында мына бір сөзді айтып қалды, менің үстімнен әйел алды деп. Мен қазір сізге көрсетейінші, иә, мына экранға назар аударыңыз. Журнал деген үстіме қатын әп кеп берді, ағасы алыпшы деген ағасы. Бір рет үлдік қолыма көгертілді. Иә, иә, иә. İ kaynağam, kaynağam da bolmuydu, Nurum degen kaynağam. Jaman, kimdelimi, minde kimdelim boluydu, kimdelimi çıkarıp tastaydı kaynağalarım. Jindi, mindal, ola, üyçüler bilen mindal. Tesis jok, qaytıs boldı. Meni al, meni alganda balıydı, bir katın aldı, ikinci katın üstüme. Bunun yaptı, kaynağam, üstüme katın alıp berdi, o katın tastap ketti. İyi, iyi. Çimkent, çok Çimkent oy katım Gülnalya degen. Birge turmaydık men. Şit o katım tır geldi, şit o katım da tastap ketti en ahirinde man anal. Ya katıp geldi, kezildi katıp kelgisi bar, bırak kömektesip alıp oturdu Nailes deysine. Tegini berse boyladık qosılaman deyip senke. Muhit Mirza jawap bere alasız ba? Bir ayılda sıxıda qosılaman deyip aytdım. Bittin özünde men otursa. Al siz onun üstüne tağı bir ayıl alıp kelip jatsaңız. Әлде бұның бәрі өтірік жалған сөз бе? Жоқ, өлген неміз, мамаша қарасын деп не қылды. Сізге қарасын? Жоқ, мен өз мамашам. А, сіз мамама қарасын деп алып келдіңіз. Мұқия қарамады ма не? Бұл неған жоқ, бұл қараған жоқ негізі. Бұлар енді әрбір уже кеп-кеп тұрды үйде. Бағана жаңа талапқа келіп, қайтып өзіне келіп. Өзіне қарап алсын да ол біреуге қарағанша. Жоқ, неге еркек адам? Әйелді менің мамама, папама қарайсын деп алады. Бұл не нәрсе? Әйел адамның міндеті күйеуінің ризашылығын табу. Күйеуін сыйлап, жақсы көріп, сосын барып, Құдай үшін атасы мен енесіне қызмет етсе, онда нұр үстіне нұр болады да. Бірақ ол ықылассыз келін шай құйса, ықылассыз оны қарғап тұрып, сол тамағын берсе, ол жерде береке кетеді. Мамасы звондайды, кетеді, келеді, болды ғой. Міне, қызды қазір көріп отырмыз. Көрмегеніңізге 8 ай болды. Міне. Иә. Ұқсатасыз ба, ұқсатпайсыз ба? Айтыңызшы. Өзімізді стройка жүріп жатқан үйде, үйіміз бітпей жатқан. Экранға шығаруларыңыз керек. Ол жағымен келісеміз, шешесі кіндігі байланып қалған.
Ертең ана кыз өсөт, дәл сол тагдыр кайталайнан деп. Мен айттым, мамасына айттым, сиз араласпаңыз деп. Араласып. Мен де сизге айттым, мухит айттым кызды. Мен де мухит айттым, баяң араласпасын дедим. 8 ай. Баяң араласады менің семьяма. Мен араласам. Сиз неге араласасыз? Мамам да араласасыз. Сен салақсың. Қайнап кесіп қой. Сіз салақ болғаннан кейін араласам сен салақ. Араласпа басында. Жан-жағыңа қарамайсың да. Мухит мырза, қараңызшы. Мына экранда танып тұрсыз ба? Иә. Өзіңізді танып тұрсыз. Қасыңыз қасында тағы да бір бөпе бар. Иә. Рұқсатасыз ба өзіңізге жалпы енді? Түрден бастайықшы. Білмеймін енді. Білмейсіз. Сай. Ал Баян әпкеңіз не дейді екен онда? Баян ханым, сіз де көрмеген шығарсыз. Баян ханымның фотосын қою керек ән жерде. Иә, өте қатты сай деген Баян ханымға. Қандай да көрініп тұр. Баян ханым. Баян кірісі бейлеп еді. Көзі ұқсайды, көзі. Жоқ, сол кезде Дина ханым, кешіресіз. Сол кезде больницадан шыққанда мен қол қойып алдым, анасыман, соған қараймын деп. Енді телефон соғып, мен Мұхит, қызыңа анау-мынау керек болады, ішеді, памперс керек, анау-мынау десем, біздер өздерімізге жетпей жатты. Жоқ, менің ақшам деді. Мамаға Мұхит. Бұл ақшаны санығынан білмейді, бәрін ақшаны алып отырған әкесі. Жоқ деп айтады, ақша. Маған айтшы, ана балаға қазір не беріп жатсын? Сүт. Қандай сүт? Обычный сиырдың сүтін. Ана емшегінде сүт жоқ па? Жоқ, апелляция бір әдегідім. Бірақ кісіні... Айналайын, мен бес бала тудым, үшеуі кесір ба? Кесір. Білмейміз неріні. Сендер әр нәрсеге бір не тауып алады кесіндер. Жертвені қал. Жертвені, ана қызының түрін қараңызшы. Сіз дардай қатынсыз ғой, бірталай жыл өмір сүріп тастаған. Ана немереңізге жүрегіңіз ауырмай ма? Жүрегім ауырғаннан кейін өзім қарап отырыппын ғой. Ақмарал ханымның қойып жатқан сұрағы өте орынды. Біз жаным ашығаннан кейін қарап отырыппын кезде дәл осы мәселе төңірегінде алаңдаған болатын. Балаға жүрегіңіз ауырады. Қыз не жеп жатыр? Қандай жағдайда өмір сүріп жатыр? Тағысын. Киімдерің анау бардак целый. Екі қатын жоқ, деміне жеткізейін ба, мен тамағына жеткізейін ба, не істеймін мен? Экранға назар аударсақ. Көмек бермеймін, әке болған. Мен әрдайым осындай лас қатындарға айтамын, тазалыққа көп ақша керек емес. 1000 теңгеге хлоркаңды ал, кірсабындар, соданды ал, пищевой содан. Сөйтті, айнадай тазалап шық жан жағыңды. Не сұмдық мынау? Анаң қара. Отырсың қара ана, 93 жылғы. Сіз бересіз ғой балаға, сіз дайындайсыз. Иә, иә, иә. Сізде айтыны жаңа. Ойбай, анау не? Анау не? Қанша берді? Е, ананы өлтіресіздер ма, қарнын қан қойтып, қаша. Өзіңіз пісірдіңіз ба? Иә, иә, иә. 8 айлық балаға. Өзім пісірдім. Суын ішеді. Іше ма бала осыны? Ішті. Күрішін жеді. Мен болмайды ма? Іше болады, болады. Мама, өткенде айт. Мамаңыз алып келеді? Сіңді бәліні мамам қарап отыр. Сенен бар ғой, ана баланы тартып алу керек. Маман қарағанын көрді. Ана баланы бар ғой, сенен тартып алу керек. Ана бала ауру, ана күріш бергеніне үлкен кісі біз асқызанымыз ауыратан. Күріш жемейді, суын ішеді. Суыны. Сендер бутылка құйып жатсыңдар ғой, ана тесігін көрсетші маған бутылканың. Көрсетші тесігін. Екі қатын отырып алып, ана баланы өлтіресіңдер ғой, ертең өлсе кім кінәлі? Обратно поликлиника гнали. Мынаны қара, мына енді бұл сылдыр су. Беремін құрысып. Рахит қой содан ана бала. Ана балаң ауру ғой, ана балаң ауру ғой. Сендер не үшін туасыңдар айтыңдаршы. Не мақсат қуып келдіңдер айтыңдаршы. Не үшін келдіңдер? Мынау кішкентай бей күнә періште туралы сіздер тым болмаса ойланған жоқсыз ба? Сіз біз деген жаңа банкадан шығып үйіне барған кезде үйі деген мына жақта ыдысы жатыр, көрпесі жатыр. Сөйлеген барып мамасына айттым, мен алып кетейінші дедім. Мен алып кетейін, жарайды інімнің қаны болса да, болмаса да алып кетейінші мен дедім. Жоқ, мен 40 мыңнан шығарамын да жіберемін деді. Ана үйін көріп мен шошып кеттім ғой. Сонда жібергенде келінің жіберді. Бірақ арада десек те 8 ай өтті. Сіздер салақтығынан шек жоқ. Сол уақытта 8 айдың ішінде 2 рет қана сүт әкелді мына бала. Салақ болған вообще. Вообще білмеймін, жас қой мысалы 30-ға келген, мен мысалы 40-тан енді астым. Мен де біреудің керін ұстап отырмын. Мен қазір өзім керін ұстап отырмын. Білмеймін мен вообще. Біздің сараптамасының нәтижесін білетін боламыз. Сіздер тапсырдыңыздар. Мұхит мырза, алдағы жоспарыңыз қандай сонымен?
Sizin kanınız yemes delik. Siz осындай күдік тағып отырсыз ғой. Білмеймін, не сұмдық. Демек, менің шатағым жоқ дейсіз. Болды, ә? Аха. Солай ма? Мен дұрыс түсініп отырмын ба? Иә, иә. Ал егер сіздің қаныңыз болса? А, мен қан болса, енді мойман не қалам. Ал? Қаны болса жіберсін. Қан болса мойман деді. Тегіңізді бересіз, иә? Ең алдымен құжат мәселесін реттейсіз. Дұрыс па? Емханаға баланы одан кейін апарасыз, дұрыс па? Анасы бермесе, сіз оған алимент төлейсіз. Иә, білемін оны. Білесіз. Осы тұста нақтылап өтейікші, тағы да мынау экран арғы жағында отырған келіншектер де білсінші. Бір балаға қанша төлеу керек алимент? Екі балаға, үш балаға? Бір балаға, мысалы, табысынан 4-тен 1 бөлігін төлейді. Екі балаға 3-тен 1 бөлігін. Үш бала одан көпке айлық табысының жартысын төлейді. Ал табысы жоқ болса, ше бұл кісінің? Сіз жұмыс істейсіз бе өзіңіз? Иә. Жұмыс істейді. Бар. Бар. Пенсия алып отыр ғой, пенсия. Пенсиясынан да ұстайды. Қаланың іште онкологияда ғой. Қанша ақша табасыз айына? Айына қанша теңге табасыз? Үйге қанша теңге алып келесіз? Ұмытқалдым мен. Қалай сұрады? Баян ханым, сіз білесіз бе? Мына онкологияда істейді. Онкологияда істейсіз? Иә. Сөйлесті. Не істейсіз ол жерде? Дворник. Мына жаңағы нелер сұрады, қанша 150-200 алады. Өте жақсы. Жұмыс істейді екен, сіз көрдіңіз бе? Сондай жерде, сондай адамдармен сіз. Анау төркіні жақынның төсегі жиналмайды дейді ғой. Сіз қойсаңыз, жіберсеңіз, өзіңіз күйеуге шығып, балалы шағалы болсаңыз? Жоқ, ондай емес. Өткенде көріп тұрсыз сіз. Сіз Құдайға тапсырсаңызшы. Қызыңызды бердіңіз ба, болды, араласпаңыз. Жоқ, араласпаймын. Егер бұлар ЗАГСқа тұрғызып, мына тегіні жасаса, тегіні жасаса қосылам. О, яғни абасындары қосылып, условия қойғанда бәле дейсіздер, иә? Условия қойып отырмыз. Жақсы қойып отырсыз. А енді ана балаға қосылып отқан кезде неге сол кезде қоймадыңыз өз условияны? Условия қойған білет тыңдамайды. Баланы дұрыс айтып отыр. Баланы алдыру керек. Акт составить етіп опекалар алуға. Опекаға міндетті түрде баланы қарасын. Және қамқоршы органдары баланың қауіпсіздігін әкесі таныса, Дина ханым, әкесі таныса, Мұхит, баланы тастайды, өзіңді үйтіп бақырайды ба? Сұрақтан барып емделесің. 30 жасқа ем толған қызсын. Көтеріп кішкене жұмыс істемейсің ба? Жұмыс істейін десе бала. Не отырсаң ал палтайып, жан жағың бәрі мал қора болып жатыр. Бірінші өзіңді жөндеуің керек. Емделіп өзіңді өзің бір епке келтір. Қаншама мүмкіншілігі шектеулі. Сіздер жүр. Мүгедек ананың мұңы. Студиямызға Мұхайо Жұмабаева келіп отыр. Айтуынша, күдікті әкесі жауаптан жалтары қызына тегін қимай, қубасының қамы үшін жүр дейді. Келіншектің қайын әпкесі болса, нәрестені көрсетпей, лағынет айтып пейілді ластаған құдағидың өзі дейді. Ал Мұхит Олжабаев әлсіздігін айтып, әкелікке күдік тағып отыр. Дәл қазір қос тараптың ДНК нәтижесін біліп, ақиқатқа жетеміз. Мен қазір сахна төріне Ұлдана ханым сіздің көтерілуіңізді сұраймын. Генетика саласының маманы, Триген генетикалық лабораториясының білікті специалисті. Дәл қазір студиямызға ДНК сараптамасының нәтижесін шығарсақ. Сараптама нәтижесі дайын. Осы конвертте көріп тұрғандарыңыздай, бұл ашылмаған, мөрленген. Қазір осы жерде сіздермен бірге ашып, нәтижесін бірге білетін боламыз. Осы тұста бір нәрсені атап өткім келіп жатыр. Қымбатты көрермендер, бүгін біздің студиямызға келіп жатқан кейіпкерлерді сынамауларыңызды сұраймын. Қалай десек те, олар шындыққа, ақиқатқа жетуге ұмтылды.
Өкінішке қарай әрине өздерінің қаражаты болмаған шығар осындай ДНК сараптамасын жасатуға, осы проблемасын әйгілеуге сондықтан да мәжбүр болып отыр. Бірақ өмір бойы бір-біріне күнә тағып, кінәрат тағып жүргеннен ақиқатты білген артық деп ойлаймын. Ендіше білейік. Генетикалық сараптама нәтижесі бойынша болжамды әке Олжабаев Мұхит, болжамды бала Жұмағалиева Муниса, туыстық ықтималдылығы биологиялық 99.9%. Дана ханым, көп рахмет. Үйтті ме? Е, Мұхиттым. Мұхит, сізге айттым мен саған. Рахмет сізге. Алла риза болсын. Сізге. Әйтті сын, рахмет, Мұхит кінәлі бұл жерде. Тегін бер десем бермейді. Айтпа. Жалынба ешқашан. Ренжіме маған, баян тәте ренжімең. Не істейсің? Өз әкесін. Баян тәте ренжімең. Өз баласын. Өз балдарыңа қиынап қойсыздарға өз балдарыңа. Нәрестені қинаған екен, жаным ашығаннан кейін жылап отырмын. Жаным ашыды, араластыңыз. Нәрестені қинап. Сіз басында араластыңыз, араластыңыз енді. Сіз де алаласпан қайынепке. Сіз араласпаңыз. Абысындарыңыз. Баян тәте, сіз де алаласпан. Аттан қарғап, мұқыты да қарғап, мен де қарғап бітіргенсіз уже. Жоқ, сіз алаласпан баян тәте. Қосылады, сол күн абысының қанды кілелісті. Оның жүйеде қосылысты ғой. Ақиқат ақтарылды. Үй жүйені бөлек, абысының қосылмасын. Муниса. Нетсем, сен де қосылма. Мұхиттың қосылғарзы. Бөлек шығар. Сендер, баян тәте, сіз де қосылыспаң, жүйекте қосылыспасын, Гәуқайлды. Сіз айттатын мұхитке. Сен мамаңында қоспасын. Біздің мамаң араласпасын. Қызы болғанда, тастап қоймаймын мен, балаларымды. Нұхат жазып берсін. Қаз мамасы қолға жазып берсін. Сабырлық, сабырлықтан тайық. Кім дина тәте, тұрхат жазып берсін. Мамаң жас беріңдер, баян жас беріңдер. Мамаң да жас беріңдер. Студия көрермендер. Тыныштық, тыныштық, сабырлық. Келеді, алып кетеді, аппарат жұмды. Бір қазір елден ер, бүткіл елден ер. Тұрыңызшы. Білмеймін енді сіздің осы уақытқа шейін не жасағаныңызды, менің жаныма келсеңіз. Бірақ мен сіздің жүрегіңіз бір мейірімді шығар деп. Таңғаламда 2006-та көшіп дегенде. Ұрыспаңызшы болды. Бар документ жоқ. Не жүрі бір документ жоқ. Мен таңғаламын сол жағын. Баян ханым, ал мен сіздің 8 айға қаралымын. Білен шаруаңыз болмасын. Болады неге документ болмайды. Келін алдыңыз ма маңа? Келін алдыңыз ба? Ақиқат ақтарылды. Мұхит мырза, сіздің жалпы бала шағаңыз бар ма? Жоқ, мен бала шағам жоқ. Демек, енді сіздің қызыңыз бар болып отыр. Әке болуға дайынсыз ба? Білмеймін осы енді. Әпкемнен сұрайсыз ба? Сол жерде шат етер. Онда неге кешіріңіз, әке болуға сіз дайын болмасаңыз? Баланы жасыз. Баланы дүниеге келтіруге терледіңіз? Осылай сұрақ қояйыншы енді, кешіріңіз. Немейді, аяғасты болды ғой енді. Байқамай, тағы да. Мен білдім. Мен сізге айтайыншы, әрбір қыз баласына әке керек. Әке сенің жаныңа келіп, мынау маңдайыңнан сүйіп, қызым, сен осы өмірдегі ең әдемі қызсың десе, сен бақыттысың. Болды, қыз баласына басқа ештеңе керек емес секілді. Дайынсыз ба? Дайын. Барыңыз. Әдемі. Өте дұрыс. Ара, қыз жақсы көріп. Ана көйнегіңіз ба? Әзі әйел. Жеңжі ба, баян тәте, кешіріңіз. Қолыңызға ұстап көрсеңізші, қолыңызға. Қалай екен? Үстасыңызшы? Қолыңызға ұстасаңызшы? Жоқ, мен ұстай алмаймын да бала. Қорқып қоямын деп. Ал? Қорқып қоямын деп қорқамын да мен. Құлатып аламын ба деп? Иә. Өзіңізде баласыз. Құлатпайсыз, ұстаңыз. Қолыңызды ұстап сезіндіңіз ба? Иә, иә. Қалай, жүрегіңізде бір нәрсе дір етті ме? Аха. Әке болғыңыз келіп кетті ме? Онсыз білмеймін енді. Ал енді тыңдайық, мұқият. Біз сіздерді тыңдадық. Енді тығырықтан қалай шығамыз? Баян ханым, көрдіңіз е, өзіңіз қорытынды шықты. Көзіңіз жетті ғой сіздің де. Иә, мен солай боламын, сезгем негізі. Сіздің қаныңыз е, сіздің бауырыңыздың қаны. Енді бірге барасыз Ақаш бөліміне. Келісесіз ғой енді, келісім мойындап тұр. Иә, қане келісім, иә. Ақаш бөліміне барып, әкелікті мойындасын, сол жерден сосын қайттан туу туралы алып, үйін жазылып береді. Бұл тез, бірақ 3 күннің ішінде беріледі. Иә, тез береді. Бүгін ертең барып, Ақаш бөліміне бірге барасыз. Соны өзіңіз ана ініңізді алып барыңыз.
siz barıp AKH bölüm jasın. Әрмен қадай медициналық көмекті алсын енді. Иә. Иә. Алсын, көмектесін. Сосын енді өзіңіз көмектесіп тұратын шығарсыз енді өзіңіздің бауырыңыз. Статистикаға сүйенсек, республика бойынша 40% әке өгей баланы өз бауырына басып отыр деседі. Бірақ сонда да ұрпағы үшін үп еткен желге қалқан болатын әке бар. Тыныштықты бұзып, талқан қылатын әке бар. Таңда өзіңізде бағдарламада баян етпегім, қара бастың ғана емес, қыз дейтін қарлығаштың да қамын ойлайық. Аман болыңыздар. Бағдарламадан соң Мұхит Олжабаев қызына тегін беруге келісті. Әкелікті таныту мақсатында АХ бөліміне бірге аттандық. Мұндағы мамандар бұл істің қалай жүзеге асатынын түсіндіріп берді. Сіз өзіңіз келіп, мына жерге қазір баланың туу туралы куәлігіне сізді жазамыз. Сіз өзіңіз қалайсыз ба? Қаламасаңыз, тогда только сот арқылы. Сіз өзіңіз қалайсыз. Өз қолыңызбен жазасыз арыздардың бәрін полностью. Мұхит Олжабаев өз еркімен әкелігін мойындау үшін келгенін айтқан соң, мамандар құжат рәсімдеуге кірісті. Растау үшін анасының да келісімі алынды. Мұнисаның жаңа туу туралы куәлігі бірнеше уақытта дайын болатынын білдік. Ал біз сол уақытта бағдарламамызда белгісіз болған басты сұраққа жауап іздеп, мекеме басшылығымен жолықтық. Қалай ол куәлік бар, бала бар, үйін жоқ? Бұл жерде мемлекеттік органдардың мамандарының қателігінен болу керек. Мамасы немесе әкесі басқа елдің азаматы болса, онда біраз әкесі немесе шешесі азаматы Қазақстан болса, оған балаға автоматтық түрде үйін беріледі, ЖСН дейміз. Сонда болмаса, да, екеуі де шет ел азамат болса, немесе шешесі жалғыз бас ана болса, онда сонда ЖСН-ді біз базаға енгізе алмаймыз, потому что ол автоматтық түрде жүргізілген программасы сондай бар. Сол жағдайда әкесі немесе шешесі сондай болса, олар барып соңға қатысады, и сол жерден жесінді оған оларға береді. Пособие алады ма яғни анасы? Алады, иә. Кейін берілсе енді алады, иә? Да. Сіздер сонда құжаттарды әкесі азамат болмаса да сіздер бере аласыздар, иә? Құжаттарды біз береміз. ЖСН ішінде болады ма, болмайды ма, ол азаматтығына байланысты. Түріксіб ауданы АХАТ бөлімінің жылдам іс-әрекетінің арқасында Муниса Қазақстан азаматы атанып, оған жеке сәйкестендіру нөмірі және оған қоса әкесінің тегі де берілді. Ендігі анасы Мұхаяға мемлекеттен жәрдемақы да тағайындалатын болады. Бүгін Олжабаева Муниса Мұхитовнаның куәлігі дайын деп жариялаймыз. Мына папасының қолына беріледі құжат, папасы мен мамасы бірге көріп тастаңыз. Баласының ЖСН-і ішінде бар, бәрі жазылған. Рахмет, тәте.